Гүлмира ханым, қош келдіңіз. Келіңіз, менің қасыма жайғаса қалыңыз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Құлпырып тұрсыз, сүтсай десе, сүтсай оман секілді әдемі күйініп келіпсіз. Келіңіз, жаныма тұра қалыңыз. Енді айтыңызшы, сүтсай деген, бұлай қарасың, бір Қытайдың бір сөз секілді. Біраз интернеттен ақтарып қарап едім, ұзақ уақыт бойы өмір бақи оқып дамитын адам дегенді білдіреді екен, оқушы дегенді. Енді жалпы түсіндіре кетіңізші, бұл қандай ғылым? Ғылым ба жалпы? Иә, сүтсай бұл ғылым. Сандар туралы ғылым, сандардың энергиясы туралы ғылым. Дұрыс айтасыз, дұрыс қарапсыз, жаңағы сүтсай деген бұл енді знать на расстоянии дейміз, бірақ оқушы деген сөзді білдіреді. Сүтсай бұл философия, сондықтан да жаңағы бір рет барып оқыған адам ар жағын қазбалап, сондықтан философия. Сіз өзіңіз кімнен үйрендіңіз? Бұл енді бұрыннан келе жатқан тәсілді қайдан үйрендіңіз, кімнен білдіңіз? Мен негізі осы сүтсай халықаралық мектебінде тренермін, қазақ тілінде сабақ беремін. Өзім осыдан 2,5 жыл бұрын, жаңағы енді әйел заты болғандықтан, көп ізденісте жүреміз ғой біз. Балашағаның қалай тәрбиелеу керек екенін, өзіңнің кім екеніңді білгің келеді, әртүрлі сондай әйел адамдарын көп мазалайды ғой. Сондықтан сондай бір ізденіс үстінде жүрген кезде бір шеберлік кешке барып, таныстым осы сүтсай ғылымменен. Сол кезде сол танысқан күннің күнде сразу жаңағы сұрадым, қайдан оқуға болады, не істеу керек екенін, осыны ары қарай мен білгім келеді, дәріптегім келеді деп. Сол күні жазылып, осы мектепке барып оқып, ұстазым Жанат Қожамжаров, бұл ғылымның негізін қалаушы біздің қазақстандық, өзіміздің біреуімізге аға, біреуімізге жаңағы бауыр сияқты Жанат Қожамжаров деген адам. Сол Жанат Мырзаға тоқталайықшы. Жанат Мырзаның журналистерге берген сұхбатында қарап отырсам, бұл ғылымды маған Қытайдан келген бір қалайтысы болады. Рухани жағынан бай бір кісі өзі келіп сыйлады дейді. Яғни маған дартып берді дейді, энергия арқылы. Бірақ ғылымды энергия арқылы емес, әдетте кітаппен, жазбаша материалдармен беруші еді. Осыған қарағанда сәл ғылымнан алшақтау ма деген күдік келді басыма. Жоқ, бұл ғылым, өйткені сандар туралы ғылым ғой бұл. Нумерологиядан қандай айырмашылығы? Нумерологиядан айырмашылығы, бұл жерде біз адам жаратылысы туралы оқимыз. Адамның жаратылысы туралы. Мынау туған күніміз біздің жанымыздың кілті болып саналады. Бұл сандар, бұл жаңағы номинальное значение дейміз ғой. Ар жағында, әрбір санның ар жағында қандайда бір үлкен энергия тұр. Сондықтан әр адам өзі туған кезде, мысалы, көптеген жаңағы туған күніне байланысты энергия, қабілеттері. Мен нені қалаймын, қандайда менің қабілетім бар, және қандай әрекет жасасам екен деп, біз сондай сұрақтар көп туындайды ғой. Осы сұрақтардың... Кризиске тап болғанда. Осындай сұрақтардың бәрін сол біздің мектепте жауап алуға болады. Енді ол кісінің өзі айтады, ешқандай бір кітапте ештеңеде жоқ. Бұл ауыз әдебиеті секілді, ауыздан ауызға жаңағындай бір шеберлік сағаттар арқылы беріледі деп. Жалпы сіздер дегенде ғылым дегенде бұл біздің ғылым және жоғары білім министрлігінде тіркелген бе? Қалай өзі? Иә, академия болып тіркелген. Бірақ ғылым ретінде? Халық емі ретінде тіркелген? Жоқ, ғылым ретінде тіркелген. Енді білуімше түп негізі Раджа йогадан бастау алады екен. Бұл патшалық йога деп 2000-3000 жылдық тарихы бар көне әлім түрі. Бір діни астары бар ма? Буддизм, индуизмге шатысы жоқ? Ешқандай діни жоқ бұл жерде. Қараңызшы, бұл Раджа йога дегеніміз, сүтсай деген бұл Раджа йоганың бір тармағы. Ал Раджа йоганың түпкі мақсаты адамзатқа қызмет ету. Сонда біздің мына сүтсай мектебінде оқытатынбыз, адам өзінің кім екенін біліп, жанының қалауы қандай, қандай әрекет жасау керек, соны білген кезде өзінің жағымсыз, жағымды қасиеттері бар ғой. Алла тағала адам заттың бәрін бірдей жаратады. Мынау түн мен күн сияқты, мысалы ақ пен қара сияқты, сол сияқты барлық адамның бойында жағымды және жағымсыз қасиеттері бар. Сол жағымды қасиеттеріменен басқа адамдарға қандай сен пайдаңда келе аласың, адамдардың барлығына жаңағы жетістігіне жетуіне қандай себепші бола аласың, өзіңнің жағымсыз қасиеттеріңменен
басқа адамдарға жаңа қандай кедергі әкелесің. Соны сол туралы оқытамыз. Соны, яғни, айтып беріп, туған күндегі цифрларына қарай отырып, соны айтып береді дейсіз, е? Енді, бұл туған күндегі сандарын бір-біріне қоса ма, қандай тәсілді қолданасыз? Ең бірінші, мына туған күні бұл санның санасы деп айтамыз, е? Сана саны деп айтамыз. Туған күннің барлығын қосқан кезде бұл әрбір адамның іс-әрекеті шығады. 33 жасқа дейін адам санменен өмір сүреді. Қалауы да сол, іс-әрекеті сол. 33 жастан кейін үлкен бір энергия кіреді, ол біздің іс-әрекетіміздің саны. Сол іс-әрекетіміздің санменен біз әрекет жасаймыз. Көп адамдар өздерін жаңаға таба алмай жүр. Қандай әрекет жасасам екен? Бұл өмірде өзінің орнын таба алмай жүрген адамдар бар. 33-ке дейін, жалпы иә, өмірде өз орнын табу деген бір өте күрделі сұрақ қой. Қанша жаста болмасын, 60-қа дейін тіпті өлгенше білмей кететіндер бар. Енді қызық болсын, менің мектептеп бересіз бе? Көрермендерге де айтамын, бізге телефон шалып өзіңіздің сұрақтарыңыз болса, бәлкім туған күніңіз арқылы Сютсайдан біраз ілім алғыңыз келсе, хабарласып көрсеңіз болады, мына жерде міне шығып тұр. Ал енді мен өзімдікін айтсам, кішкене де скептикалық көзқараспен қарап тұрған сезіп тұрған шығарсыз. 25-06-1997. Енді барлық сандарды қосу керек. Ал қазір 25 дедіңіз бе? Сіз жаңағы 2 қосу 5 қой, иә? Иә, 2 қосу 5, 7 ары қарай тағы да қосасыз. Айыңызды, жылыңызды қосасыз. Барлық сандарды бір-біріне қосқан кезде адамның іс-әрекеті шығады. 33 жасқа дейін сіз жетілік деп айтамыз, 25 күн болғанда. 39. Енді 3-ті 9-ға қосам, иә? Иә, 3. 3-ті 9-ға қоссаңыз 3 шығады. Сіз жетілік болып саналасыз. Иә, жетілік деген мынау кету ғаламшарының ықпалымен туған адамдар. Сіз өте кемеңгер адамсыз. Егер дене тәртібінде болсаңыз, жетіліктер кемеңгер деп аталады. Дене тәртібі дегенде? Дене тәртібі деген ол мысалы жаттығулар ма? Жаттығулар да жүру мысалы. Мынау Сютсай дегеніміздің өзі мынау ақыл ойды тәртіпке келдіріп, жан қалауын жүзеге асыруды білдіреді. Бүкіл ғылым осы туралы. Сонда әрбір адам өзінің жаңағы жан қалауын білет біздің. Яғни қараңызшы, осы дүниеге бір күнде әдетте кем дегенде бір 200 адам дүниеге келеді екен. Бірдей туған күнімен, иә? Олармен де біздің өмірлік ұстанымдарымыз, мақсатымыз бір болды ма сонда? Жоқ, бір емес. Бұл жерде жаңағы орысшаға ұстан болам енді, успех и гармонизация әр көп нәрседен зависит. Табыспен үлесім. Иә, барлығы көп нәрседен. Мысалы, сіздің атыңызға байланысты, сіздің наным сенімдеріңізге, үйде ата-анаңыз сізге қалай тәрбие берді мысалы. Содан жаңа есіміңізден, туған күніңізден, барлығынан көп нәрседен білуге болады. Мысалы, жаңа айттыңыз ғой. Әр түрлі. Тоғыз түрлі планета бар, тоғыз түрлі энергия бар, тоғыз түрлі адам бар. Әрбір адам бір-біріне ұқсамайды. Барлық адам әр түрлі. Енді кемеңгерлік дегенді қалай түсінсе болады? Мысалға мен қалай өзімді кемеңгер екенімді білуіме болады? Неден кемеңгерлікке барам деген сөз? Енді барлық жағынан да кемеңгер. Әр түрлі айтып жатырмыз ғой, жаңада мына қыздарға айтып жатырмыз, сұрап жатыр. Сонда әр түрлі адам, мысалы, мынау алтылықтарды даналық дейміз, даналық бар оларда. Енді сонда алтылықтар кемеңгерлікке жету керек дейміз, жетіліктер кемеңгер адамдар. Оны сіз өзіңіз, ешкім оны сізден ашып бермейді, сіздің ол бойыңызда бар нәрсе. Оны өзім ашу керекпін ғой. Өзіңіз бар нәрсе. Егер де дене тәртібінде болсаңыз, тек қана сол. Ол дене тәртібін мынау жеке кеңес кезінде береміз. 1-2 сағат. Бұл демо версиясы негізі былай дейсіз ғой. Дәл қазір хабарласып тұрған көрерменіңіз бар екен. Иә, тыңдап тұрмыз. Қайырлы таң. Тыңдап тұрмыз, байланыстасыз. Ассалаумағалейкум. Иә. Саламатсыз ба? 1965 25 март. Солтаны. Иә, Құдай берген маған қағазды беріп жіберсең. Иә. Тағы бір есіңізде қалды ма? Кемеңгерлерді ана. Аха, қазір мына жерде. Есіңізде қайтадан айтып жібересіз бе? 25-і. 25-і деп жатыр ғой жаңа. Сіз сияқты екен. 25-03. 25-03. 65 дедіңіз бе? 65 жоға. 68? 65. 65 дейді, иә. Дұрыстап естілмей жатыр ғой. Енді бұл адамда жаңағы сіз сияқты кемеңгерлік салынған, бірақ өте тіл табысушылық көп бұл кісіде. Жаңағы талдай білет, түсінігі бар адам, өзінің жаңағы барлық жақсылық байлығын түсіне білет. 2-5-тігі бар екен өте тілдесуден. Жақсы тілдесу жасайды екен. Біраз мына жерде.
Осы сұраққа, ерданының кемеңгерлігі туралы мен күнде көріп біліп жүрін. Кемшілік тұстарын білуге ола ма осы тұста? Мінсіз көреді ғой мені. Ең бір жетіліктердің кемшілік деген болмайды бұл жерде. Бұл жерде тек жағымды, жағымсыз дейміз. Жағымсыз тұстары. Жағымсыз тұстарының біреу бұлғысы жаңағы мойындауды жақсы көреді. Бұл космостан келген адам деп айтамыз, өте сондай энергиясы төменнен жоғары қарай келеді, денесінде 97% энергиясы бар. Өте сексуалды жағынан өте мұқты сондай. Басында 3% сондықтан өзін жұлдызбын деп санайды. Әр уақытта жасаған ісін мойындаған жақсы көреді. Мұна жерде тұрған себебі де жайдан жай емес, өткені жаңа айтып жатырмын ғой. Мен мұна телевизорға шыққанды, бұлай сұхбат бергенді онша жақсы көрмейм, менің сандарым сондай. Астыртын управлен естейіне деп айтамыз. Ал сіздің атыңыз кім жаңа? Ердан. Бұл кісі жаңағы осындай жұлдыз болған жақсы көреді. Осы сіздің негізгі орныңыз осы жер. Өз орында жүрекен. Әр уақытта өзін мойындағанды жақсы көреді, мақтағанды жақсы көреді. Сосын жұлдызбын деп санайды. Енді жұлдызбын бекін әйтеуір күн боп, қараңғы қазақ көгіне өрмелеп шығып күн болам. Күнде жұлдыз ғой. Әйтеуір пайдам тегісе бол. Бірақ Құдай бергенше өз орында жүрмекен. Туған күні 17-07-1995. Ол кісі жаңағы әр уақытта сізден нәтижені қалайды. Осы бастаған ісі, жасаған ісінің бәрі бір нәтижеге әкеліп соқтыру керек. Нәтижесіз ол кісі ештеме, нәтиженің соңын көрмей, еш нәрсені жасамайды ол кісі. Бұл енді жағымсыз тұстар, е? Жағымсыз тұстар емес қой. Жағымды тұсыңызды, жағымды тұсын айттыңыз ғой. Мен енді жағымсыз тұсын. Жоқ, сіз тәртіпті қалайсыз, нәтижеге жеткізу, ол жаңағы жағымды ғой. Нәтижеге әр адам бастаған ісін, қолға алған ісін нәтижеге дейін жеткізбейді. Сіз нәтижеге жетуін қалайсыз әр уақытта. Енді 33 жасқа жеткенге дейін осы мәселені біраз ойланып, тыңғылықты, тиянақты болуға Құдай берген талпынады. Ал енді ескеретін дүниелер бар ма? Тағы бір көрерменіміз хабарласып тұр екен, қызыққан. Сонымен тыңдап тұрмыз, байланыстасыз. Мына жерде. Естілмей тұр, байланыстасыз. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба, хабардасыз. Есімім Айгүл, Алматы қаласынан хабарласып тұрмын. Мөлдір ханым, сұрағыңыз қандай? Үшін 05-1982. Үшін 05-1982. Үшінші май 1982 жылғы мында. Сол бұл кісі үштік деп аталады да. Үштіктер мұна Юпитер ғаламшарының ықпалымен туған. Өте білімді, адамдардың бәрін жаңағы ақылды, ақылсыз деп бөлет, бәрін мен білемін деп айтады. Шынымен де солай, мұна үштіктер туған кезде білім кітабы ашылып, барлық білімнің барлығы осы үштіктердің басына беріледі дейді. Өте қамқор адам, қамқорлығы менен, мысалы қамқорлық бұл жерде жағымды қасиетке жатпайды, басынан жағымсыз қасиетке өйткені. Артық қамқорлық па бұл? Иә, артық қамқорлық. Үйінде барлығына өзі не ішкісі келеді, соны ішкіштіреді. Не мысалы жолдасына, балаларына, сен бүгін мынаны киесің, мынаны ішесің, мына витаминді ішеміз деп барлығына қамқор көрсетеді. Ал енді қамқорлықты барлық адамдар жақсы көрмейді. Қамқорлығымен ол жаңағы адамдар тұншықтырады, балаларын да тұншықтырып, кейін балалары ерте тұрмысқа шығып кетеді, ерте үйленіп кетеді, күйеуі қашып кететін жағдайға жетуі мүмкін. Сондықтан мен білемін дегенді қою керек. Құдайым біледі бәрін. Енді Гүлмира ханым, сіз келді екен деп эфирге жүгіріп келген тағы бір көрерменіңіз бар екен телевизор алдына. Тыңдайықшы, байланыстасыз. Ассалаумағалейкум. Теледидардың дауысын бассаңыз. Саламатсыз ба? Қарағандыдан өздеріңіз білетін Тұрысбек ағаларыңыз. Тұрысбек аға, сұрағыңыз қандай? Мынау 1946 7 март. 7 март. 46 жылғы кісі. Бүгін жетіліктердің күні ғой деймін. Жетіліктер жаңа айтып кеттік қой, бұл кету ғаламшарының ықпалымен туған адамдар. Йога. Бұл адамдардың барлығында мына 25-і, 7-сі, 16-сы күні туған адамдардың барлығына дене тәртібі болу керек. Егер де дене тәртібі болмаса, бұл адамдар хаосқа келіп соқтырады. Әр жасаған ісінің бәрі хаоста болады. Сондықтан әр уақытта дене тәртібі. Егер де жаңағы дене тәртібіне мысалы жатады, жүруде жатады, спортпен шұғылданғанда жатады.
Сондықтан жүріңіздер, тек жаяу, далаға шығып, жаяу жүрсе болады. Кеміне 6-8 километр жүріп, таңертең ыстық су ішсе, сол кезде ол адамдардың, мынау басында жаңа айтып кеттім, ол жетіліктердің энергиясы төменнен жоғары, мына мойынға дейін 97%, басында 3%. Сонда жүрген кезде, мына құйымшақта кундалини энергия дейміз ғой, сол кундалини энергия, мына 7-ші чакраға дейін көтеріліп, энергия басына дейін жетеді. Барынша жаяу жүрген дұрыс. Барынша жаяу жүріп, энергияны көтеру. Сюцай бұл энергия туралы жаңа ғылым. Енді айтыңызшы, тыңдап отырмын кішкене жаңа демо версия деп жатырмын ғой. Толық айтпай жатырсыз. Жалпы сіздерге бару қанша тұрады өзі? Сеанстарыңыз қанша? Сеанс емес, бұл жерде қазіргі таңда 5000 оқушыға дейін бар біздің ұстазда. Сюцай халықаралық мектебі 20 мемлекетте жұмыс істеп жатыр қазір. Енді мысалға сізге барғысы келетін болса. Мектепте примерно 780 мың диплом кәдімгідей береміз, 6 күн оқиды, 1,5 ай оқиды. Жоқ, қандай, маған бару үшін, жеке кеңес көп шеберлер береді. Осы Нұрсұлтан қаласында да 500-ге жуық шебер бар. Солардың барлығы жеке кеңес береді. Мен өзімде жеке кеңес беремін, менің жеке кеңесім 25 мың теңге тұрады. 2 сағат, 3 сағат бір адамға. Сіздің осы Нұрсұлтандағы тағы бір тыңдарманыңыз болу керек, я тағы да сұрақ қойғысы келіп отырған көрерменіңіз бар екен, қызығып. Қазір сұрақ қоятын адамдарға мен айтып кетсем бола ма мына жерде? Осы Сюцай туралы білгілері келсе, өздерінің өмірлерін өзгерткісі келсе, немесе мына бизнестағы адамдар, бизнестері тоқтап қалған болса, немесе бизнес ашқылары келіп жүрген адамдарға қазан айының 1-2 күндері осы елордасы Нұрсұлтан қаламызда бизнес интеллект атты форум өтеді. Сол форумда айтасыздар, иә? Бірінде осы форумның алдында бір тұздық жасап жіберсеңіз. Айтып жіберсе, иә, көрерменіңіз тыңдап тұрмыз, ұзақ күтіп қалды екен. Тыңдап тұрмыз, байланыстасыз, қайырлы күн. Алматыдан. Иә, Алматыдан хабарласып тұр екен, иә, тыңдап тұрмыз. Жастарым Алматыдан, 2 июль 1940 жылғы. Екісі туған адамдардың бәрі, мынау екісі, 11-і, 20-сы туған адамдардың барлығы, мынау қарым-қатынас өте маңызды. Қарым-қатынасты қалап тұрады. Екі жақты, екі жүзділік болады, өйткені оларға бір адамға жоқ деп айта алмайды. Барлық адам не десе де, олар келісіп тұрады, өйткені қарым-қатынасты жоғалтып алып қорқынышы болады. Күмәнда туған адамдар, бірақ бұл адамдар ең жаңағы орындаушы адамдар. Любой мынау жаңағы организацияда екіліктерсіз ешқандай жұмыс жүрмейді. Өйткені мынау орындаушы дипломат адамдар, әртүрлі адамдарды бір столдың басына жинап алатын адамдар екілікте деп айтамыз. Гүлмира ханым, көп рахмет, бұлай ескертіп, тек қана жақсылап мақтай ғана бермей, осылай кем тұстарын немесе жаңа айтқан жағымсыз жақтарын да айтып отырғаныңызға көп рахмет. Енді адам баласы болғаннан кейін біз байқай бермейміз ол жағын. Енді дәл қазір бізде уақыт шектеулі болғаннан кейін біз осы орайдан сізге рахмет айтып қоштасуға тура келіп тұр. Сіз айтқан бағанағы жобаларға бүкіл халық асыға баратынына мен сенімдімін. Көп рахмет сұхбатыңызға, жұмысыңызға, күніңізге сәттілік тілейміз.